өзіңізді жалғыз сезінген кездеріңіз болды ма? Сіз сеніп қараған адамдар сізді қалдырып, сатып келген жағдайлар болды ма? Барлығын өмірінде болды деп сенемін. Мүмкін ол сатқындық емес, бірақ тыныш қана өміріңізден біреу жоғалып кеткен шығар. Қиын сәтте ұялы телефоныңызда бір хабар күтіп отырғанда, ол тыныш болып еш хабар келмеген болар. Мүмкін өз отбасыңызда бөтен сезілетін шығарсыз. Өзіңіздің үй қауымыңызда өзіңізді бөтен сезінетін шығарсыз. Мүмкін досыңыз бұл әлемді таңдап өміріңізден кетіп қалған болар. Бұл өте қиын жалғыздық сәт. Біздің жанымызда мыңдаған адамдар болуы мүмкін. Бірақ іште біз әлі де жалғыздық сезінуіміз мүмкін. Сондай сәттерде біздің өміріміз қиындай түседі. Паул елші, керемет уағыздаушы, көптеген хаттарды жазған. Өз өмірінде біз айтып кеткен жаңағы жалғыздық, сатқындық, сон барлығы Паулдың өмірінде болды. Біз соны көреміз бүгін. Сол сәттерде ол не істеді? Оған не көмектесті? Құдайға адал болып қап, қуаныш сезінуге оған не көмектесті? Сол үшін келіңіздер бірге Тимофейге 2-ші хат, 4-ші тарау 9-22 аяттарды бірге оқиық. Маған тезірек келуге тырыс. Себебі Тимас осы күнәһар дүниені жақсы көріп, мені тастап Соликқа қаласына кетті. Кіріскент Галатияға, Алдит Далматияға аттанды. Жалғыз Луқа ғана жанында қалды. Марқаны тауып бірге ала кел, өйткені ол қызметіне пайдалы болмақ. Тұхытте Ефеске жібердім. Троада Қарапоттың үйіне тастап кеткен шапанды, сондай-ақ шыршық кітаптарында да ала кел, әсіресе жарғаққа жазылғандарын. Шын шебері, мыс шебері Искендір маған көп жамандық жасады. Иеміздің өзі оған істегендеріне лайықтарын қайтарар. Искендір айтқандарымызға тым қарсы шығып, сен де одан сақтанып жүр. Алғашқы тергеліп жауапталған кезінде қасымда жақтаған ешкім болмады. Қайта бәрі мені тастап кетті. Құдай олардың мұнысын мойындарына артпай қойсын. Алайда иеміз маған жар болып, әр ұлттың адамдарына есту үшін ізгі хабарды толықтай жариялауға күш қуат беріп, мені арыстанның аранынан құтқарғандай өлімнен аман алып қалды. Присцилла мен Акилаға, сондай-ақ Офисофордың үй ішіне сәлем айт. Эраст Қорын қаласында қалды. Трофимді ауырғандықтан Милет қаласында қалдырдым. Жаратқанге жауап болып, рухынды жігерлендіре көрсін, оның рахымы бәріне де жауап берсін. Аумин. Елші Паулдың соңғы сөздерін оқып отырмыз. Бұл оның рухани өсиеті.
Ол Рим түрмесінде өлім жазасын күтіп отыр. Оның Құдайға аттанатын уақыты келген. Бұл хатта үміт пен күш бар. Бірақ сонымен қатар терең адамдық ауырсыну да көрінеді. Осы соңғы өлеңдерінде, соңғы аяттарында Паул сенім қаһарманы деген бейнесін алып тастайды да, қызметтің шынайы, қиын жолдарын ашады. Ол көп қызмет жасады. Оны ұрып соқты да. Ол өлім аузынан тірі қалды. Ол бұған қарамастан біз сияқты қарапайым адам. Өз сезімдері бар, өз эмоциялары бар, жалғыздық сезінді. Бұл баға көбіне екі сөзбен сипатталады. Жалғыздық пен қарсыласу. Қызмет үмітсіз көрінген сәттерде адамдар бізді тастап кеткенде қалай төтеп береміз? Жауап біздің табандылығымызда емес, әрдайым жанымызда болатын иеміздің мызғымас адалдығында. Жалғыздықтан келген сабақтарды көрейік. Бұл үзіндіден біз тіпті ұлы елші Паулдың өзі адамдық жалғыздық пен тастап кетудің зардабын көргенін білеміз. Өз қызметінің соңында Паул осындай ащы сөздер жазады. Себебі Димас осы күнәһар дүниені жақсы көріп, мені тастап кетті дейді. Христиан Галатияға, ал Тит Далматияға аттанды дейді. Және ол тағы да былай дейді. Алғашқы тергеліп жауапталған кезінде қасымда жақтаған ешкім болмады. Қайта бәрі мені тастап кетті дейді. Бұл аяттардан біз Паулдың да достары мен серіктері оны сынақ кезінде тастап кеткені, оған терең жеке ауырсыну екенін көре аламыз. Кейбірі дүниенің құндылықтарын сүйіп кетті, басқалары қуғынан қорқты. Ол былай айтады. Себебі Димас осы күнәһар дүниені жақсы көріп, мені тастап кетті дейді. Димастың мысалы, ол жартылай мәсіхшінің қайғылы бейнесі. Ол Паулдың серігі болды. Аты Луқа, Марк сияқты адамдардың қасында аталды. Бірақ қызмет қауіпті болғанда, өлім жақындағанда, Димас жайлылық пен қауіпсіздікті таңдады. Ол Салоника деген қалаға аттанды. Ол бай, саудасы дамыған қала. Бүгін біз бірнеше иллюстрация қараймыз. Сондықтан қиялдарыңызды қосып дайындалыңыздар. Бірінші иллюстрация бізде марафон мен мейрамхана. Бұл жерде марафон жүгіретін, жүгіріп көрген адамдар бар ма? Онда сіз бүгін біз не жайлы айтып жатқанымызды білерсіздер. Марафон мақсаты 42 шақырым жүгіріп, соңына дейін жетіп, сөреге жету. Ол біреумен күресу, біреумен жарысу емес, соңына дейін жету. Марафон жүгіріп келе жатқан адамды елестетіңіз, ол 30 шақырым артта қалдырды. Сіз жүгірсеңіздер білесіздер.
дене ауырсына бастайды, шаршайсың. Он уже переживает эмоционально, наверняка мышцы болят, мысли всякие посещают. Әртүрлі ойлар келе бастайды, шөлдейсің, қарның ашады. Сол кезде ол жолдың шетінде жарық, әдемі, жылы мейрамхана көреді. Осы мейрамхана оның көзіне түседі. Ішінен соған қызығып, ол сол жаққа бұрылып, ішіне кіріп кетеді. Сөйтіп, ол жолдан шығып, уақытша рахатқа беріледі. Димас дәл сондай марафоншы болды. Ол Паулмен бірге көп жол жүріп, бірақ ең қиын соңғы кезең келгенде, сеніммен азап уақытында ол осы дүниенің мейрамханасын таңдап бұрылып кетті. Ол мәңгілік тәжді уақытша жайлылыққа, ал Мәсіхке қызметті Салоника қауіпсіздігіне айырбастады. Паул үшін бұл тек көмекшісінен айырылу емес. Бұл Димастың жаны үшін қайғы шегу болды. Ол Исаның соңына жүруін тоқтатты. Бұл біз үшін ескерту бүгін. Сіз марафонның қай шақырымдасыз? Ал осы дүниенің мейрамханасы сізге қаншалықты тартымды көрінеді? Мүмкін сіз жолға жаңа ғана шыққан шығарсыз. Мүмкін 1-2 шақырым жүгірген шығарсыз. Мүмкін бұл жүгірістің ортасына шығарсыз. Мүмкін сізге сөре жақын. Біздің жолымызда, әрқайсымыздың жолымызда осы мейрамхана тұр. Ол жер жылы, дәмді, ол жерге кіргіміз келеді. Бірақ біз оған қарамастан көзімізді көкке қаратып, марафонды жалғастыруымыз керек. Егер сіз жүгіріп келе жатқанда сөрені көрсеңіз, ол сізге мотивация беріп, ол күш сыйлайды. Сондықтан сіз жүгіріп келе жатып, сөрені алдыңызда көріп, жаныңызда ресторан тұрса, сіз онда кірмессіз. Мүмкін басқалардың көзі жақсырақ көрер. Олар мүмкін сіз көрмей тұрған сөрені көріп тұрған болар. Сол үшін егер басқалар көрмей тұрған сөрені көріп тұрсаңыз, басқаларға рух беріңіз. Сөре жақын деп қолдаңыз. Қарсыласу алдында жалғыз қалу мысалы. Мыс шебер Ескендір маған көп жамандық жасады. Алғашқы тергеліп, жауапталған кезінде қасымда жақтаған ешкім болмады. Қайта бәрі мені тастап кетті дейді. Оны Паул 14-16 аяттарында айтады. Сотта өмірі мен ізгі хабар үшін күресіп жатқанда, Паул мүлде жалғыз қалған еді. Бұл оның өміріндегі ең ауыр сәттердің бірі болуы мүмкін. Келесі иллюстрациямыз осындай болмақшы. Дауылдағы капитан. Қатты дауылда кемесін басқарып тұрған капитанды елестетіңіз. Ол дауылмен күресіп жатыр. Ол командасы жанында екеніне нық сенімді. Бірақ кенеттен барлығы құтқару қайықтарымен қашып кеткенін көреді. Ол сұрапыл
толқындарының ортасында жалғыз қалады. Это чувство оставленности в критический момент, Міне, это та реальность, которая ізгі хабарға адал жандар осындай жалғыздық сезімін бастан кешіру мүмкін. Но обратите внимание на то, как Бірақ бұл жағдайда Паулдың жауабына назар аударыңыз. Ол былай дейді: Құдай олардың мұнысын мойындарына артпай қойсын. Ол қарғыс емес. не желает им возмездия, он возвышает молитву Ол прощения. кешірім дұғасын айтып жатыр. Вы можете вспомнить еще, кто говорил примерно такие слова? Кел кітапта есіңізге алыңыздар, осыған ұқсас дұғаны кім айтқан еді? Иса. Это на самом деле Бұл кел кітаптың үні. Айқышта Иса Масықтың дұғасының жаңғырығы. когда он молился о своих учениках, Иса былай деген еді: которые тоже разбежались, оставили Әке, оларды кешіре көр. Олар не істеп жатқандарын түсінбейді деген болатын Иса. И даже вот посреди вот этой глубокой личной Жеке ауырсыны кешіп жатып та, Паул ізгі хабар рухымен өмір сүреді. Ол кешірім рухы. способность прощать тех, кто его оставил, Оны тастап кеткендерді кешіре алу Паулдың ішінде әрекет еткен масықтың күші еді. потому что он берет пример самого Христа. Паул масықтың өзінен мысал алды. Следующему пункту, о котором мы будем говорить, Бұл бізді келесі сұраққа келеді. если люди Адамдар бізді тастап кеткенде, если люди нас не поддерживают, адамдар бізді қолдамағанда, мы можем положить. біз кімге сенім арта аламыз? Да, давайте посмотрим, что Павел говорит. Соны бірге оқып көрейік. Если в 17 стихе, 18 17, 18, 22 аяттарда Павел говорит о верности Господу. Если люди уходят, Павел былай деді: предают, Адамдар кетеді, и оставляют сатқындықтар жасайды, тастап кетеді, бірақ жаратқан ие өзі келеді деп жазылған 17 аятта. национальный центр всего отрывка. Павел говорит: Господь же предстал мне и укрепил меня. Ол былай дейді: Алайда иеміз маған жар болды дейді. Шли, Господь предстал, Барлығы Паулды тастап кеткенде, поддержал ие өзі келіп оның қасында тұрды. очень сильно Ол Паулды қолдап, в контакте рухани күшейтті. человеческой неверности. Адамдардың опасыздығы мен әлсіздігі Құдайдың адалдығы мен тұрақтылығына қарама-қайшы тұр бұл И жерде. еще одна иллюстрация, последняя. Тағы бір иллюстрация. Оставленный солдат. Соғыс алаңында жалғыз қалған сарбаз. Соғыс жайлы көп фильмдер көрген боларсыздар. Енді елестетіңіз, сарбаз жаудың қоршауында қалды. Оның еш амалы жоқ. Ол радио арқылы көмек сұрап жатыр. Жолдастарының уәде еткендей жәрдемге келіп үлгеретініне сенімді. Ол соңғы соғымен атысып, жараланып, әлсірей бастаған сәтте ол құтқару келетін жол жаққа қарайды. Бірақ ол жақта тек үнсіздік пен бос қуысты көреді. Байланыс үзілді. Жолдастар шегініп, оны жаумен жападан жалғыз қалдырды. Міне, когда твоя жизнь висит на волоске, и те, кто должен стоять рядом, Паулда дәл осындай рухани халде болды. Сот алдында тағдыр шешілгелі тұрған кезде оның жанында ешкім болған жоқ. Ол өзін тасталған сарбаздай сезінді. контраст с верностью Бога, именно в этот момент Павел мог сказать: Господь же предстал передо мной. Бірақ дәл осы сәтте Паул былай дейді: Алайда иеміз маған жар В болды. то время как человеческие союзники дезертировали, командир небесных сил
Адамдар қашып кетті, бірақ барлық аспан күштерінің бас қолбасшысы Иса Масих өзінің сарбазының жанына келді. Ол Паулдың жанына келіп, оның рухын көтеріп, ары қарай жалғастыра күш берді. Но цель верности его Бога не просто Құдай біздің иеміз, ол адал. это утверждение благовестия. Адалдықтың мақсаты ізгі хабарды бекіту. Бога имеет не лично, Құдай Паулды нығайтқанда, бұл тек оның жайлылығы үшін емес, бұнда мақсат ізгі хабарды таралуы. это то, что говорит Паул былай деді: Бог не укрепил Павла, чтобы әр ұлттың адамдары есту үшін ізгі хабарды толықта жариялау үшін күш қуат берді дейді. провозглашено. И поэтому мы даже сидим здесь с вами. Құдай Паулды жұбату үшін емес, ізгі хабардың үні өшпес үшін нығайтты. Оно дошло и до нас. Слава Богу за это. Павел избавился из львиных челюстей, как он говорит. Паул арыстанның араннан құтқарылды. Бірақ ол тыныш өмір сүру үшін емес, Мәсіх туралы куәлігін әрі қарай айту үшін құтқарылды. Все, мы тебя выпускаем, иди, и больше так не делай. Егер сотта оған: Павел, Паул, сен боссың, біз сені кешірдік, енді барып ешкімге ештеңе айтпасаң болды деп, потому что для него Христос был всем в его жизни. оған осындай Видели это? Он не боялся ни смерти, ни преследования, айтқан болса, тюрьмы, потому что мен сенемін, его ол үндемей жүре алмайтын еді. Ол Иса жайлы айтып, Исаның қайта тірілгені жайлы айтуды жалғастыра беретін еді. Себебі ол өлімнен қорықпады. Оның мақсаты Иса жайлы ради того, чтобы Царство Божие раскрылось. ізгі хабарды жалғастыру. Также Павел в 18 стихе имел уверенность в будущем. 18 аятта Паул болашаққа деген Павел имел эту уверенность. сенімін айтты. Это Паулда болашаққа деген сенім болды. Бога простирается до вечности. Павел уверен, Құдайдың адалдығы тек осы өмірмен шектелмейді, но сохранит для своего небесного царства. Это не просто Құдайдың адалдығы тек осы өмірмен шектелмейді, ол мәңгілікке дейін созылады. финального наследования. Наша верность опирается на Божью верность. И Павел завершает Паул свое послание такими сеніммен айтты: иеміз мені болашақта да жамандық атаулыдан сақтап, өзінің көктегі патшалығына апармақ деді. Соңында Паул осындай сөздермен аяқтайды: жаратқан иер жар болып, рухыңды жігерлендіре көрсін, оның рахымы бәріне де жауап берсін. Бұл жай қоштасу емес, бұл рухани бата мен дұға. Служение Евангелию, если вы служите для Господа, Егер сіз Исаға, ізгі хабарға қызмет етсеңіз, когда вы смотрите на людей, демалыс ескендерлерге қарағанда бұл ауыр, қиын жұмыс болып сезілуі мүмкін. Бірақ егер көзімізді Иса иемізге бағыттасақ, онда бұл қызмет адал әрі жемісті болады. практические моменты для себя взять. Во-первых, быть уверенными, что для нас это не концовка. То есть для нас Сонда есть біз надежда. қалай әрекет Мы етуіміздің служим не ради временной славы, керек. а ради вечного царства. Мы можем быть верны сегодня, потому что знаем, Бұл что Бог верен всегда. қайғылы аяқталу емес, бұл мәңгілік кепіл. Во время шторма. Біз уақытша даңқ емес, мәңгілік патшалық үшін қызмет етеміз. Идите и служите с этой уверенностью, братья и сестры. Сондықтан осы сеніммен қызмет етіңіздер. Ешқандай шатқысатқындық та, ешқандай жалғыздық та бізге адал ие дайындаған сыйды тартып ала алмайды. В этом послании много раз передает это Тимофею. Запомните контраст. Адамның опасыздығы мен Құдайдың адалдығы арасындағы айырмашылық айқын. Айырмашылық. Человека, например, Адам
И верность Господу, например, осы дүниенің неверность человека рахаты үшін кетеді. нынешнего века. Верность Господу Бірақ ие өзінің көктегі патшалығына дейін сақтайды. неверность человека Адамның опасыздығы жалғыздығы келеді. Бірақ иеміз адалдығын бізбен бірге болу қуанышын сыйлайды. неверность человека ведет Адам әлсіздікпен шегінеді, басқаларын да шегіндіреді. Бірақ ие нам победу. өзінің халқын жеңіске жетелейді. Если вы еще не следуете за Христом, Егер сіз әлі Мәсіхке ермесеңіз, сенімсіз болсаңыз, ойланып жүрген болсаңыз, первое, не пройтись Евангелие. Как делал ізгі хабарға қарсы шықпаңыз. Бұл жерде Ескендір мысшының мысалы. Александр Мельник активно Ескендір Паулдың ісіне қарсы шығып, оған көп жамандық жасады. Бірақ Паул кек алу жолын таңдаған жоқ. Ол бәрін Құдайдың әділ қолына тапсырды. Егер сіз ізгі хабарға қарсы шығып, оның мазмұнын сынап, мазақ етсеңіз, сіз шын мәнінде Құдайдың өзіне қарсы шығып отырсыз. Киелі кітапта былай жазылған: маған қарсы шығу қиын. Бұл сөздерді Иса Паулдың өзіне тәубесінен келер алдында айтқан. Осы сәттен бастап Паулдың өмірі күрт өзгерген болатын. Ол алдында нағыз Құдай, шын Құдай тұрғанын түсінген болатын. Ізгі хабарға қарсыласу Құдайға емес, бірақ сіздің жаныңызға қауіп төндіреді. Тоқтаңыз. Қарсыласудың орнына осы хабарды шын болуы мүмкін деген ой елегінен өткізіңіз. Мүмкін дәл қазір Құдай сізге үн қатып тұр. Иенің адалдығына сеніңіз. Паул былай айтқан болатын: алайда иеміз маған жар болды. Құдай адал. Ол құтқарып қана қоймай, өзінің көктегі патшалығына дейін сақтайды. Мүмкін сіз қазір өзіңізді жалғыз немесе дәрменсіз сезініп жүрген боларсыз. Адамдар сізді алдауы мүмкін. Бірақ жаратқан ие ешқашан тастамайды. Оның адалдығы шексіз және берік. Егер сіз ізгі хабарды естіп отырсаңыз, күнәлардың кешірімін Иса Масихтың өлім мен қайта тірелу арқылы қабыл алыңыз. Құдай алдында мойын сұнып, өміріңізге Исаны шақырыңыз. Өміріңізді Исаға тапсырыңыз. Мұны сіз қарапайым, шынайы дұға айту арқылы жасай аласыз. Сіз Құдайға былай айта аласыз: қарапайым сөздермен өзіңіздің жан дүниеңізді келіп Құдайға шынайы аша аласыз. Сіздерге мұндай сұрақ: егер Паул өлім қаупі алдында Масихтың адалдығына сенім артса, онда сіз өміріңіздегі ең ауыр, жалғыз сәтте кімге сенім артып жүрсіз? Осы сұрақ жайлы ойланыңыз. Осы апта ішінде ойланыңыз осы жайлы. Жалғыздық, сатқындық сезінгенде біз не істейміз, қайда барамыз, кімге барамыз? Осы жайлы ойланайық. Жаратқан ие жар болып, рухыңды жігерлендіре көрсін. Оның рахымы бәріне де жауап берсін. Аумин.